әлеуметтік саясаттың негізгі басымдықтарының бірі ретінде білім саласы мемлекеттің қолдауына барынша ие болып отырғаны белгілі. Соңғы 5 жылда білім беру бюджеті 2 есеге, ал инвестициялар көлемі 6 есеге өсті. Биылғы жылы сараланған бюджетті қамтитын білім беру саласы үшін икемді қаржы моделін әзірлеу жұмысы жүргізілуде. Біздің педагогтер мемлекет басшысының үнемі қолдауы мен қамқорлығында, бұл 2019 жылы қабылданған педагог мәртебесі заңы, Қазақстанның еңбек сіңірген ұстазы мемлекеттік наградасымен марапатталған еліміздегі 46 мұғалім, үздік педагог атағын иеленген 688 әріптесімізбенен 4 жылда 2 есеге өскен ұстаздардың жалақысын атап өтуге болады. Өткен жылдың 1 қыркүйегінен бастап мектепке дейінгі ұйымдар педагогтеріне 30%, ал өндірістен тартылған колледж шеберлеріне 35%ға еңбекақысы өсті.